құрметті ХасСаК этно фольклорлық ансамблі біздің бүгінгі келудегі себебіміз Тимур мен Жанияның қуанышына ортақтасу. Сіздерге біз үшін жүректен ұстасқан жүректеріңіз, ұстасқан қолдарыңыз мәңгілік болсын, ұзағынан болсын. Аман болыңыздар. Құрметті құда-құдағилар, орындарыңыз құтты болсын. Мына жастардың тілеуін тілеп келіп жатсыздар. Біз өте қуаныштымыз. Орындалған туынды тарту деп аталады, тарту деп. Бүгін қадірлі қонақтарымызға арнап орындадық. Ал енді келесі туындыны орындамас бұрын енді біздің біріншіден және қарындасымызды жиен сіңлісі деп айтамыз, жиен шары деп айтамыз ба, дидары құттықтап келіп отыр. Және нағашы әпкемді осындай тарихи сәтте, өмірінің қуанышты сәтінде міне жезделі болып отыр. Тимур сияқты азаматпен қосылып дегендей біз қуаныштымыз. Қыз баққан әке бірден орны құдай бұйырса алдағы уақытта дейді ғой, енді жақсы мағынасында түсініңіздер, жәннаттық деп жатады ғой. Сондықтан біздің құрметті Сағатбектің орны өнер әлемінде өзгеше, әсіресе менің саламда күй өнеріне қатысты, мына арқаның, шертпе күйлердің нағыз жілігін шынақ майыншы болсын кезінде 80 жылдарда 90 диссертация қорғаған әйгілі ғалым деп айтуға болады. Біз осы кісілердің еңбегіне сүйеніп, өзіміздің ғылыми жұмыстарымызды, докторлық жұмыстарымызды осы ағамыздың еңбектеріне сүйеніп жасадық. Сондықтан ғалымнан жай тегін қыз шықпайды. Сондықтан Жания қарындасымыз бұл текті жердің қызы, және текті жердің ұлына тұрмысқа шығып жатыр. Сондықтан отауларыңыз биік болсын, шаңырақтарыңыз биік болсын, керегелеріңіз кең болсын, біз тілекшіміз. Енді келесі туынды аманат деп аталады. Бұл туындыны әуелі осы залда отырған біздің замандас жас жігіттерге, бізден үлкен, бізден кіші, біздің замандастарға арнаймыз. Себебі осы ұлан-ғайыр жер, біздің салт дәстүріміздің бәрі бізге аманат. Сөзі менің Қадыр Мұраттікі. Құрметті Сағатбек аға, мен тағы бір аманатты айтқым келеді. Бүгінгі табыстап отырған Жания қызымыз Тимурға аманат. Сондықтан осы аманатқа қиянат жасамай, ұзақ бақытты ғұмыр кешіңіздер деп. Дүниежүзіне паш етіп жүрген керемет ХасСаК деген ансамбльға